Батыс Қазақстан облысының Зеленов ауданында еріген қар суы бөгетті бұзып кетті. Сыйымдылығы 5 миллион текше метр болатын дамба былтыр ғана салынып, құрылысына 71 миллион теңге жұмсалған. Алайда бір жыл болмай бөгет көктемгі селге шыдас бермеді. Жиналған су жазғы маусымда егістікті суару үшін қолданылуы тиіс болатын. Облыс әкімі құрылысқа жауапты мердігер Орал Строй Инвест компаниясын жауапқа тартуды тапсырды. Төтенше жағдай мамандарының айтуынша, елді мекендерге ағын судан келетін қауіп жоқ. 8-ші сәуір күні құрылысына бұзылған жүгінде ақпарат келіп түсті. Шамамен бұзылған аймақтың мөлшері ұзындығы 7 метр шамасында. Қазіргі уақытта Дерку өзені әлі мұздан толы келген жоқ. Сондықтан жаңағы бұған дейінгі жиналған су бөгет кетірілген. Қазір бүгін апат режимде. Бұл бөгеттің жалпы елді мекенге қауіпі жоқ.